Мына жақта ұл қыздарыңыз да бар екен, бірден таныстыра кетіңіздер. Айсер деген тұла бойы тұңғышымыз. Сәлеметсіз бе? 5-ші сынып оқиды. Енді шахматтан 3-ші разряд. Егер о, қандай күшті. Генералға шақ қалды, Құдай қаласа. Айсер деп өзім қойғам. Айбар Серкебаев қой? Иә. Айсер Айбар Серкебаев. И эгосы салдым. Ай сері болды. Сонда өзіңіз ойлап таптыңыз ба? Сондай ойыңыз болған ба еді? Ұлым болса екен деп. Ұл болғанда 8-ші класта ма, 7-ші класта ма бір роспись қойып үйренеміз ғой жаңағыдай. Содан кейін Айбар деймін, Серкебаев деймін, Ай бірдеңе бір қоласың ғой. Содан кейін Ай сері деп, ух дей, Ай сері деп күшті болып қалды да. Содан кейін Ай сері деп ол кісі қыз ойлап едім бір ертең үйленемін ғой енді Құдай қаласа. Иә. Ұл болса Айсері деп қоямын. Әдемі есімі. Өте ерекше. Содан кейін біраз адамдар еше мен бұны қорғап алған жоқпын авторский қылып. Біраз азаматтар звондайды да маған. Айбар ұлды болды. О, құтты болсын. Есімін Айсері деп қояйын деп еді. Бола ма дейді ғой. Ой, болады ғой. Рұқсат сұрап. Менде патент жоқ дедіңіз ба? Одан кейін содан кейін 2017 жылы жаңағы Гауһар айтып отқандай осы егіз қыздармен алысып бұл кісі ана кішкене проблема болып омырауынан сүт шықпай бұларды жаңағыдай бутылкамен смесь бар жазады мынаншада емді мынау мынаншада емді деп екеубір мынандай блокнот толды ғой қаншада емдегенін шатасады содан кейін мына кісі ұйықтаса мынау оянады мынаны жатқызыпса мынау оянады в общем сондай нешеде қазір жастары қазір алтыда алтыда былай кішкене бірінші сыныпқа барды құтты болсын келбеттеріне қарасам аса қатты бір ұқсайды деп те айта алмаймын двойняшки ғой близнецы емес двойняшки қос емдей ма қос емдей ма иә бір уақытта оянбайды да бір оянған кезде ішеді сосын бір 3 сағаттан кейін қайсысы ішіпеді деп сол үшін есімдері айнара айсезім кім қойды есімдерін айнара деп апасы қойды Айсезім деп ақылдасып екеуі апасы мен Гауһар қойды мынау енді Айнара деген мен Ахат деген өзім жақсы көретін ағам бар енді былай өмірде танысқан табысқан Айнара деген бәлкім білетін шығарсыз қазір журналистикаға енді қадам басып кетқан Айнара Ахат қызы деген мүмкін иә кішкентай қыз сол журналистиканы қазір КазГУ-да оқып жатыр соны Айнара деп осындай сондай бір зерек пысық енді қызды тетік тіл көзден сақтасын соны Айнара болса екен деп соны Айнара деп айтып едім бәрі құптап сонымен Айнара әдемі әдемі мінездері қандай мамасынан сұрайықшы мінездері екеуі екі түрлі ұқсамайды біреуі жаңа Айнара пысық деп тұр ғой саған пысықтау біреуі кішкене момындау екеуі жақсы ойнайды тіл табысады зато сабағын тексересіз ба атасы өзі дайындаған атасы нолевойды нолевойға барған жоқ бір жыл үйде өзі дайындап соны бірінші классқа уже әріп танып буындап оқып барды ғой қазір жақсы үлгерімдері тұқымда бар ма егіздер мен жақта бар сіз жақтан бар көбінде ана жақтан дейді ғой иә по женской линии сізде кімде бар мен папамның інісінде егіздер бар папам мамасы өзі егіздің сыңары екен сіздер не аяғыңыз ауыр болды жүкті болдыңыз содан кейін егіз болады оған қоса екеуі де қыз болған кезде сондай бір күшті бір жаңалықты естідіңіз ғой қандай сезімде болдыңыз бірақ енді жүктілік те оңай емес негізі Айсер ұлымыз 5-ке толды да февраль айында содан кейін баланың тілі енді періште ғой со не армандайсың деп не тілейсің деп свеча тұр ғой 5-та мамам бөпе туса екен деп үрлеп жіберді содан кейін қараңыз алла шебер ғой февраль март апрель май июнь июль август сентябрь октябрь деп босанады ғой узиге барған кезде бірге бардық содан кейін иә болды деп жаңағыдай бәрі жақсы деп содан кейін біріншісіне көрінбеген екінші қанша 2 айдан кейін ба 2 айға ең жақындап қалғанда барғанбыз ғой иә сол кезде айтты екеу деп оның алдында біреу деп ойлағанда біреу деп жақсы болды деп жүргенбіз екеу дегенде шок болып сөйлей алмай қалдық қой көзімізге жас күшті көптен күткен бала ғой енді 5 жыл иә 5 жыл күттік 5 жылда бір көтергеннен кейін екеу дегенде не айтарымызды білмей ешкімге айтпаймыз деп Айбар ертесінен қарасам бүкіл достар біледі ғой құтты болсын сияқты айттыңыз ғой ешкімге айтпа десе бірден бәріне хабарласып ешкімге айтпағанда енді шыдамайды ғой эмоция қуаныштан содан кейін о қалай қыламыз екеуіне 2 күндік әке 2 күндік шеше деп күшті сосын екеуі де қыз болғанын білген кезде тіпті қуанған шығарсыздар қуандық бәріміз қуанып эмоциямен үйге келсек үлкен ұлымыз
мен деген Аллаға заказ бергенде ол бөпе деп айтқам дейді. Соны артынша мынау 4-ші балаңыз ол. Енді осы таныстырып өтіңіздер. Бұның есімі Айсұлтан Айбарұлы бұл. Нағашы атасы осы бұл 2 жыл болып дүниеден өтті де. Соның алдында енді құдасын айтқан, папама ше. Құдеке енді өзі сондай сөзге шебер күшті. Құдеке мына енді жиендерге, үш жиенге үндемедік. Өздеріңіз қойыңыздар, біздер жазды. Ол енді төртіншісі қалай болады біз қойсақ деп ше. Папам айтады, Құдай өстіп отыр. Я деп айттым деді де. Конечно, я қойсын деп. Енді қалай қояды екен десем, міне берді дейді. Төрт ат берген болды. Жазып берген ғой, хан да қалды. Айсұлтан, хан сұлтан, хан келді бірдеңе. Сонымен енді бізде барлығы ай, ай болып кетті. Айбар, Айсезім, Айнара, Айсұлтан, Айсері. Сонымен Айсұлтан болсын деп енді бәрі ай болды. Керемет. Сол Гауһардың да есімін Айгау деп өзгертіп жатыр. Айгауһар деп өзгертіп. Ой, әлі де мүмкіндік бар ғой сіздерде. Алла қаласа тағы да періштелер болса, әрі қарай тізімді жаза берсеңіздер болады. Сол өзіміз тағы да ниеттенеміз ғой енді Алла қаласа деп тұрмыз енді білмеймін. Пока енді мынау кенжетай деп қоямыз мынаны. Әзірге дейсіз ғой. Иә, Алла беріп отырса енді әрине оны. Папам есімі Наурызбай. Тұра тұр енді ана жаққа барып. Папам есімі Наурызбай. Сонымен мен тоже бір ойым ғой. Батыр деп деген бір ұл болса, Наурызбай батыр болады да. Сондай бір не болады да бір. А балаларыңыздың тегі әкеңіздің есімімен қойылған, иә? Барлығы. Иә, бірақ қыздар Айбар қызы. А, неге өттіңіздер? Енді бұлар енді тек қой, бұлардікі. Тегі. Ұрпақ жалғастырушы, иә. А бұлар енді қонақтар. Бұлар енді Айбар қызы. Жоқ, күшті екен, ерекше екен. Сіздің бір сұхбатыңызды қарасам, айтыпсыз, үйдің жалғыз ұлымын депсіз. Бауырларыңыз жоқ па мүлдем сіздің? Бауырым бар, әпкем бар. Әпкеңіз бар. Олдардан ешкім жоқ. Олдар жалғыз. Жалғыз демейміз енді, Аллаға шүкір, мен енді сол кезінде анашыммен кішкене ауырушаң болып, енді көтере алмады, содан кейін братишка керек маған, аға не ағып жоқ, ана қызыған ғой бір. Содан кейін енді бізде Талғарда өстік, ол жерде кішкене андай асфальтный өстік біз көшеде, анау мынау рэпер мэпер, ойбай күшті. Сол кездерде енді аға іздейсің. Біз кезінде старшак деген в кавычках старшактарға ойыны болып, өзіңнен кейінгілерге давай деп ше. Соның енді бір жақсы жақтары бар, қазір Аллаға шүкір ағаларым көп өмірде, былай сыйлас інілерім де көп. Айбарға, Айбарға не істейік, бүйтейік, бүйтейік деп жұмыс істеп жүрген, осындай жаңағы сварка істеп жүргенде інішек, Айбарға мен өзім істеп беремін деп. Сондай енді жалғыз деп айтпаймын мен, Аллаға шүкір, бәрі Алла тағала. Енді сіз де аға болатын жасқа келдіңіз, иә, көрдіңіз ба? Уақыт қалай тез өтіп жатыр. Сіздің отбасыңызда ше? Бізде 2 апалы сіңліміз, әпкем бар, Дана. Сол, мамам бар, әпкем бар, папам бұл 1,5 жыл бұрын өмірден өтті. Иә, көп балалы отбасы болғыңыз келе ма? Әрине, өзіміз екеу-екеуден болғандықтан, қазір көп балалы. Жоқ, тағы да дегенім ғой. А вот. Чего из? Осыны 2-ге көбейтеміз. Алла.